Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Арай. Бүгін оразаның 7-ші күні. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Біз бүгін қуырдақ жасаймыз. Қызып тұрған майымызға сарымсағымызды салып, қуырып аламыз. Жақсылап қуырылғаннан кейін үстіне етімізді салып, етімізді де жақсылап қуырамыз. Осылайша араластырып, одан кейін үстіне тұз, қара бұрыш, паприкамызды саламыз. Еттің дәмін келтіру үшін. Осылайша жақсылап араластырып, қазір етіміздің кішкене сөлі де шығады. Сол сөлімен баяу отта пісіреміз. Біраз қақпағын жауып, жартылай жауып қоямыз. Осылай. Мінекей сөлі шығып, өзі баяу отта өз жақсы пісіп жатыр. Енді үстіне біраз суымызды құйып, етіміз әбден жұмсақ болып піскенін күтеміз. Достар, егер де сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркеліп, тіркелу кнопкасының жанында қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Мінекей етіміз де пісіп дайын болып қалды. Мұнда суы да жеткілікті. Егер де суы азайған болса, аз мөлшерде су құйыңыздар. Одан кейін мен картошканы кубиктап, сақтап турап алдым. Сол картошкамызды үстіне салып, жақсылап тұрып араластырып, баяу отта 35-40 минут көлемінде пісіріп аламыз. Ендігі кезекте 3 ингредиенттен тұратын оңай әрі тез жасалатын салатымызды дайындаймыз. Краб таяқшаларын осылай 4 бүріштеп турап аламыз. Одан кейін жұмыртқамызды осылай 4 бүріштеп тураймыз. Бәрін бір ыдысқа салып, үстінен консервідегі кукурузды қосамыз. Үш қасықтай майонез қосып, жақсылап араластырамыз. Мінекей салатымыз да дайын болды. Сіздер менімен бірге болғандарыңызға қуаныштымын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.